Енді Сирия әуесінен ұшақтарды ұшуға тыйым салынуы мүмкін. Калима жанартауы екі қуатты күл бағанын лақтырды. Бразилияда шала туылған балаларды темір торларға орналастыруда. Ислам мемлекетімен күресу үшін түрік одақтастары Сирия аумағынан ұшу жолағын алып тастауды қарастыруда. Бұл туралы президент Тайип Эрдоган хабарлады. Оның ойынша әскери операциялардан бос аумақтарды сириялық босқындарды орналастыруға пайдалану керек. Түрік елінің одақтастары достастық елдерді қазіргі таңда террордан бос аумақ жасауды ойластыруда. Бұл өзгерістен кейін оң нәтижелер шығады деп сенеміз. Алдында түрік билік өкілдері өздерінің одақтастарына бірнеше мәрте Сирияның солтүстік аумағына ұшуға тыйым салу туралы сөз қозғаған болатын. Ал қазіргі таңда Түркияны қандай мемлекеттер қолдап отырған президент Эрдоган нақтылап айтқан жоқ. Террорлық ислам мемлекеті ұйымы Ирак және Сирия мемлекеттерін жартылай басып алып, сол жерлерде әскери шабуылдар жасауда. Халықаралық ұйым ИГИЛ-ді адам өміріне қатысты көптеген заңбұзушылық жасағандар үшін айыптауда. Өткен жылы жазда бірнеше мемлекет Ирак пен Сирия арасындағы бітпес шиеленіске араласып, осы соғыстан күтпеген оқыс оқиғаларды болдырмау үшін барлық жағдайлар жасаған болатын. Тамыз айында ақыштың ИГИЛ-ға қарсы коалиция қабылдаған болатын. Тура бір жылдан соң оларға Түркияда қосылды. Бұл Суруч қаласында орын алған терактан кейін қолға алынды. Ол жерде барлық нәні түрік билігі ИГИЛ-діктерге таққан болатын. Ағымдағы жылдың 30-шы қыркүйегінде Ресей елі де Сириядағы ИГИЛ-діктерге қарсы авиасоққылар жаудыра бастады. Ислам мемлекеті өз қатарларына әр мемлекет тұрғындарын тартуда. Қазіргі таңда олардың қатарына еніп, соғысқа қатысып жатқандар қатарында 100-ден аса мемлекет тұрғындары, соның ішінде Ресей елі де бар. Мексикалық Везувий, Калима жанартауы, Халиска және Калима штатының тұрғындарына ұйқы бермеуде. Алдың қатқылаудан кейін бір апта өтпей жатып, мінекей сейсенбі күні жанартаудың аузынан екі қуатты күл бағанын лақтырды. Ең бірінші лақтыру жергілікті уақыт бойынша сағат таңғы 7-лер шамасында болды. Күл бағанының биіктігі 2500 метрді құрады. 2 сағаттан кейін екінші атқылау бастады. Шығырындылар бұлты сәл төмен болды, бірақ штаттың жергілікті билігінің айтуы бойынша лақтыру биіктігі 2 шақырымнан асқан. Калима мемлекетінің оңтүстік батысында орналасқан қазіргі таңда 3000 мексикалық атқылаулардың ішінде ең белсендісі. Сонымен қатар отты атқылау деген атауға да ие болды. Таудың ұзындығы қазіргі Калиманың кратерін қосқанда 4000 метрге жуықтап қалды. Жанартау осы жылы жазда мексикалықтарды қатты әуреге салды. Ол 9-шы шілдеден бастап атқылай бастады. 100 деген жергілікті тұрғындар эвакуацияланып, әуежайларды жауып тастаған болатын. Арнайы мамандар бұл белсенділік сонау 1913 жылы орын алған Калиманың тарихында қалған атқылауға ұқсас. Сонымен қатар 16-шы ғасырдан бастап жанартау 40 рет атқылаған. Мексика тынық мұхитының отты сақинасының құрамына кіреді. Соңғы 100 жыл ішінде ең мықты үштіктің қатарына жанартау атқылауы бойынша Мичоакан штатында 1953 жылы орын алған Парикутин, Чапс және сол Колма атқылаулары бар. Темір торда жату толықтай босаңсу мен дұрыс ұйықтауға өз әсерін тигізбек. Осы қарапайым құрылғының жақсы қасиеттері Рио-де-Жанейро перзентханаларына пайдалануға бел буған. Ол жерде темір торларды шала туылған балалар еміне сәтті пайдалануда. Жоба авторы физиотерапевт Каролина Палазон. Кішкене ғана қолдан жасалған темір торларды олар 2013 жылдан бастап қолданысқа енгізген. Артықшылығы неде? Біз ана жатырына ұқсатамыз. Себебі бұл нәрестелер әлі де сол жерде болулары керек еді. Біз құрсақта жатырған ұрықтың жағдайын модельдеуге тырысамыз. Олар кішкене доғаша иіліп, қолдарын аяқтарын денесіне қосып жатады. Мұндай емдеу әдісі күн сайын 3 сағатқа созылады. Бұл үрдіс нәрестенің салмағы 2 килограммға жеткенше жалғасын таппақ. Палозаның айтуы бойынша сәбилерге темір тордың ішінде өте ыңғайлы, себебі олар ерікті түрде қозғала алады. Олар қарапайым көрпешеде жатқан кезде қозғалуға өте қиын. Себебі бұлшық еттері әлі дұрыс қалыптаспаған. Мына шақалақтың тамақтану уақыты болыпты. Анасының айтуы бойынша бұл темір тор қызының денсаулығына оң әсерін тигізуде. Бұл торша оны тыныштандырады. Мен оны тамақ ішкісі келген соң шығарып жатырмын ол жерден. Ал темір тордың әсері тағы да айтамын. Барлық шала туылған балаларға оң әсерлерін беруде. Біз оң нәтижелерге жетудеміз. Психомоторлық даму жағынан да, салмақ қосу жағынан да оң нәтижелер алудамыз. Бұл дегенің шала туылған нәрестелер үшін аса қажет. Торға жатқызылған балалар басқаларына қарағанда салмақ қосу жағынан жылдамдау. Инкубатор ішінде сонымен қатар кішкене дыбыс құрылғыларды орналастырылады. Ол арқылы баланың жүрек соғысы тыңдалып отырады. Бұл арқылы бала да ана жатырында жатырғандай өз-өзін сезінетін болады. Қазіргі таңда Рио-де-Жанейрода бұндай практиканы 6 мемлекеттік перзентхана қолдануда.